номері бірінші борт Душанбеден кейін Шымкент әуежайына келіп қонды. Бұл елбасының республикалық маңызы бар қала мәртебесін еленген үшінші мегаполиске алғашқы сапары. Сондықтан жергілікті билікке жүктелетін жаңа міндеттердің аз болмасы анық. Президент шаһарға кеш құрым келіп бірден Шымкент мұнай өңдеу зауытына барды. Өндіріс орны жақында ғана жаңғыру жұмыстарынан өткен. Енді екпіні күшті болат десет. Жылына 6 миллион тоннаға дейін мұнай өңдейтін көрінет. Оған мүмкіндік беретін цифрлық технология. Мемлекет басшысының өнеркәсіптік революцияны бастан кешіріп жатқан зауытқа баруы өзгелерге де өзгеріс жасауға себепші болса керекті. Өнімді көбейтуге құлшынысы барлар мұны құп көрер. Президент зауытты аралай жүріп, қара алтын өндірісінің қазіргі ахуалымен де танысты. Экономикамен қатар экология мәселесіне де мән берді. Газбен жүретін көліктердің санын көбейту қажет деді. Миллионер мегаполис үшін мұны ескерусіз қалдыруға болмас. Әйтпесе, қала көзді аштатын көк түтіннің астында қалады. Ондай жағдайлар болған. Жаңа тұрпатта дамитын Шымкентке тәлім боларлықтай тәжірибелер бар. Ендеше шаһардың даму жоспарында нені түзеп, нені күзеу керек. Президенттің Шымкентке сапарынан Назерке Әбдірахманқызы сөз өреді. Шымкент үшінші мегаполиске айналғаннан кейін бұл елбасының оңтүстік шаһарға алғаш рет келуі. Қазір миллион тұрғыны бар қаланы түбегейлі өзгерістер күтіп тұр. Қарқынды дамыту керек. Бұл мәселе мемлекет басшысының ерекше бақылауында. Жұмыс кестесінің тығыздығына қарамастан арнайы келуінің себебі де осы. Президент шаһарды екі күн аралап, тындырылған шаруаларды өз көзімен көрді. Қаланы көркейту ісіне бір кісідей атсалысып жүрген аймақ белсендерімен кеңес өткізді. Қай бағытта даму керектігін мемлекет басшысының өзі атап көрсетті. Шымкенттің Орталық Азиядағы қуатты экономикалық орталыққа, қонақтар үшін жайлы әрі тартымды ірі мегаполиске айналуға тиіс. Шымкентте экономиканың перспективалық салаларын ілгерілетудің нақты мүмкіндіктері бар. Енді Шымкентте бұрыннан өкпеліктен өзінің салалы өндірістері бар, оны да ағыр жүргізе беру керек. Мысалы, азық түлік бұл жақта көп, тоқыма кластерлары, құрылыс материалдары, фармацевтика, медицина қызметі, осы салалар қазірдің өзінде де бар, өсіп келе жатыр, оны ағыр жандандыруға күш салу керек. Қазір мемлекеттер арасындағы бәсекелестік қалалар арасындағы бәсекеге ұласты. Бұл ретте Шымкент көштен қалмай дамыған шаһарлардың тізіміне енуі тиіс. Осыған мән берген мемлекет басшысы шаһардың өзіндік архитектурасын қалыптастыру керек деді. Қалай болса солай құрылыс жүргізуді тоқтатып, сапаға мән беру тапсырды. Бір қабатты баспана салуды азайтып, бос жатқан жерлерді үнемді пайдалану қажет. Ал тозығы жеткен үйлерді сүріп тастап, оның орнына мәдени орталықтар мен спорт кешендерін тұрғызу алдағы міндет. Ешкімге еліктеу керек. Еліккеннен еш нәрсе шықпайды. Астананы салғанда да маған анандай қылайық, мына қаладай қылайық деп айтқан болатын. Бірақ өзінің жолын тауып, Шымкенттің өзінің жолы бар. Шымкенттің өзінің мәдениеті бар, дәстүрі бар. Соны архитекторлар табу керек. Қала салған кезде жалпы етіп бос жерлер бар деп төңірегіндегі жерлерді құрылысшыларға бере беріп үлкейте бермеу керек. Шымкент тұрғындарының тең жартысына жуығы жастар. Бұл ретте білім сапасын арттырып, Назарбаев университеті сынды озық оқу ордаларының тәжірибесін енгізу маңызды. Талай рет сынға ұшыраған білім сапасын жақсарту ісіне елбасы да назар аударды. Шымкенттегі университеттер халықаралық деңгейге көтеріп, орталық оңтүстік Азия елдері абитуриенттері келіп оқуға ынталы болса. Мен сіздермен көп жылдан бері бірге істеп келе жатқан адаммын ғой. Университеттердің жағдайы әртүрлі Шымкентте. Талай рет сынға түсті, талай рет кемшіліктер болды неше түрлі. Сондықтан қазір басқаша қарау керек. Оқу орындарын қалаға ағарту мәселелерін басқаратын азаматтар, жалпы сол жерде істеп жүрген профессорлар, университеттердің ректорлары басқаша қарау керек. Ол жағынан министерствамызда бірталай жұмыс істеп жасап жатыр. Бүгінде қалада орта және шағын бизнес қанат жайып келеді. 77 мыңнан астам кәсіпкерлік субъектісі бар. Президент шымкенттіктерге бәсекеге қабілетті бола түсу керек деді. Қазір енді
қарым-қатынасымыз Өзбекстанмен Ташкентпен жақсарғанын көріп отырсыздар. Ары-бері араласу бір-бірімен бизнес қатынастары көбейіп келе жатыр. Өзбек ағайындар бізден гөрі сауда-саттыққа бейімделген көбірек. Сондықтан оның екінші жағы бар. Біздің бизнеске үлкен конкуренция жасайды олар. Ал конкуренция болу керек. Сондықтан байқау керек. Олардың тауарлары бізге келеді, сатылады, а біздің тауарларымыз қайда қалады? Керісінше, біз Ташкентке апарып сатуға ыңғайлануымыз керек. Аймақта түрлі мәдени орталықтар мен спорт кешендері бой көтерді. Шымкентте бәрі бар. Шахар 2020 жылы ТМД-ның мәдени астанасы болып бекітілуде сондықтан. Ендігі міндет туризмді дамыту. Егер жоспар іске асса, сол арқылы ел экономикасына орасан зор пайда келеді. Туризмді дамыту үшін ең алдымен жол және көлік инфрақұрылымын жақсарту керек. Туризм деген сөзді қазақ онша біле бермейді. Ойлап қалатын болсақ, қазір мына осы облысқа Қожа Ахмет Яссауидің кесенесінің төңірегіне бір жылда 1 миллионнан артық адам келеді. Бұның өзінде туризм деген бизнестің ең үлкен саласы болып саналады. Ең табысты көзі болып саналады. Бізде соған қарай жүруіміз керек. Қазақстанда білмейтін жұрт көп дүниеде, келгісі келетін, көргісі келетін адамдар көп, осыған қарауымыз керек. Ол үшін аэропорт, теміржол вокзалы, автовокзал, жалпы қоғамдық көлікке тиісті деңгейде болуға тиіс. Шымкенттер туристер үшін тартымды орталыққа айналдыру қажет. Оны орталық үкіметте оған көмектеседі, әкімшілікте жұмыс істейді. 2025 жылы үшінші мегаполис тұрғындарының саны 1 миллион 300 мыңнан асады. Бұл ретте құрылыс барысын қарқындатып, жеке инвесторлар тарту керек. Судың да сұрауы бар қазына қаражатын үнемді жұмсау елбасы жүктеген тағы бір міндет. Біз әлі күнге дейін мемлекеттің ақшасын үнемдеуді үйренгеніміз жоқ. Қалай болса солай шашамыз. Ешкім есептемейді. Қайда кетіп жатқанын. Құдайға шүкір барлық жағдайдың елдің жалпы жағдайы жаман емес қой. Ойлап қарайтын болсақ, салыстырғанда қазақ дәл осындай өмір сүрген жоқ ешқашан бұрын. Бірақ әлде де жақсылық алдыда. Ол үшін біз жұмыс істеуіміз керек. Түптеп келгенде бұл шаралар халықтың әл ауқатын арттыра түспек. Цифровизация жүріп жатқан кезде шенеунік пен адамның арасындағы қатынасты жоққа шығару керек. Бұл жерде алыс беріс деген бар, білеміз. Қорғау органдарына айтатын сыны бар, оны да білеміз. Сондықтан қазіргі жүргізіп жатқан жұмыстарда цифровизация арқылы керек емес жұмыстардың барлығын қысқартып, керінше жұмыс істейтін адамдардың жалақысын көтеру керек. Елбасы айтып отырған цифрлық технологиялар Шымкентте кеңінен енгізіліп жатыр. Атқарылған шаруаларды Нұрсұлтан Назарбаев барып көрді. Нәтиже жаман емес. Заманауи технологияларды қолданудың арқасында балабақшаға кезек 2,5 есеге азайды. Бұл бармақ басты көз қысты әрекеттердің жолын кесуге сеп болып отыр. Ал мектепке бүлдіршіндерді қабылдау онлайн жүйеде жүргізіледі. Соның арқасында құжаттарды тапсыру мерзімі 43 күннен 20 минутқа дейін қысқарды. Тың жобалардың арқасында жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылық деңгейі 75%-ға төмендеді. Қоғамдық көлік мәселесі де біртіндеп шешімін тауып келеді. Цифрлық экономикаға көшу үшін Қазақстан түгел шұғылданып жатыр. Әдейілі үкімет басшысының орынбасары бар, сонымен шұғылданып отырған. Мына шаруаның барлығы түбінде жұмыстың өнімділігін көтеру керек. Қоғамдық көлік мәселесі үлкен проблема қазір қалада. Үлкен автобустар өте ескі, соған Шымкент қаласының әкімі шешім қабылдап, осы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация арқылы біз 300 автобус аламыз. Келесі жылдың басына дейін оның барлығы электронды билетпен Астана Алматы қаласы сияқты болады. Ал келесі жылдың соңына дейін тағы да 700 автобус аламыз. Сонымен біз мына қоғамдық көлік мәселесін толықтырамыз. Бұл шаралар ақылы қала жобасы аясында іске асып жатыр. Денсаулық сақтау саласына да цифрлық технологиялар кеңінен енгізіліп келеді. Нәтижесінде дәрігерге кезекке тұру 70%-ға азайды. Елбасы халықтың әл-ауқатын арттыру жайында бағамдады. Басты мәселе еңбекпен қамту. Қазір шаһарда жұмыссыздардың саны 3 мыңға жетіп отыр.
Бұл түйткілді жұмыспен қамту орталығы шешіп келеді. Жыл сайын 15 мың адамға екі қолға бір күрек тауып беріп отыр. Жұмыс іздейтіндер юрист мамандықтары, медицина саласы. Ал жұмыс беруші техникалық мамандықтар бойынша бізге сұраныс беретіндері. Бүгінде шаһарда өндірісте өркендеп келеді. 500-ге жуық кәсіпорын жұмыс істейді. Олар биыл 8 айдың өзінде 300 миллиард теңгенің өнімін өндірді. Сондай ірі өнеркәсіптің бірі Шымкент мұнай өңдеу зауыты. Мемлекет басшысы сапар аясында сонда барды. Бір ай бұрын жаңғырту жобасының екінші кезеңін аяқтаған зауыт жұмысымен танысты. Тиісті міндет жүктеді. Производить стали больше светлых продуктов, больше европейского стандарта, да, высокооктанового. И таким образом дефицит, который был, импорт, мы бензин покупали в России, особенно авиакеросин полностью были зависимы. Теперь сейчас надо думать, как удешевлять авиакеросин. Поэтому мы эту задачу сейчас решили, мы смотрим в будущее. Теперь по дальнейшей стратегии, это еще вопрос будущего. Как будет развиваться экономика наша, скажем, как будет индустриализация продвигаться, как будет расти потребление автомобилей. Уже мы производим автобусы, да, сами, с газовым двигателем. То есть надо увеличивать вот это, нам для экологии это хорошо. Күрделі жөндеудің нәтижесінде бүгінде өндіріс көлемі 1 миллион тоннаға артып 6 миллионға жетті. Қазір Euro 4 және Euro 5 стандартына сай жанармай мен дизель отынын шығарады. Мұнымен шектеліп қана қоймай, жылына 400 мың тонна әуе керосинін де өндіреді. Елімізде шығарылатын мұнай өнімдерінің 3-тен бірі осы зауытқа тиесілі. Біздің завод өте ыңғайлы орналасқан. Біз оңтүстік Қазақстан болғандықтан біз Қырғызстанға, Өзбекстанға, Тәжікстанға біз дайынбыз экспортқа шығару. Өндіріс ошағы толықтай жаңғыртудан өткеннен кейін еңбек өнімділігі де арта түсті. Бүгінде зауыт толығымен автоматтандырылған. Яғни мамандар жұмыс барысын тек цифрлық технологиялардың көмегімен бақылап отырады. Мынау көріп отырғандарыңыздай монитордан автоматтандырылған жүйе арқасында операторлар технологиялық процесті қадағалап отырады. Температура, давление, расходты көріп отырады. Дайын өнімді осы жер шығуын осы жерден қадағалап отырады, осы залдан. Бұл зал өте үлкен зал, біріктірілген бүкіл технологиялық қондырғыларды осы жерден басқару жүйесі осы жерде. Ал үшінші мегаполис мәртебесінің берілуі шаһарды одан сайын көркейтуге серпін береді деген пікірде шымкенттіктер. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, өзіңіз өте жақсы білесіз, түрік дүниесінің жалпы ауқымы болған, түрік дүниесінің ең бірінші астанасы болған Яссы Түркістанды біздің өмірімізге 21-ші ғасырға сіз қайта алып келіп отырсыз. Ол расында да тарихи ақиқат біздің елімізге қайта келді деп біз есептеп отырмыз. Бұл оңтүстік өңіріндегі жастардың қаласы болғандықтан, жастардың дамуына, олардың мәдени тұрғыдан дамуына көптеген әлі іс-шаралар атқарылады деп ойлаймын. Біздің Шымкент қаласы мынау Астана мен Алматыны үлгіге негізге ала отырып бой көтереді деп ойлаймыз, ары қарай дамиды деп ойлаймыз. Жаңа әуежай, жаңа теміржол вокзалы салынады деп күтеміз. Шымкент қаласын әлемдегі мегаполистің қатарына енгізу біздің парызымыз деп санаймыз. Сол себепті біздер жастар бәсекеге қабілетті білімімізді арттырып, жан жақты еңбек ету керекпіз. Алда Шымкентте елеулі өзгерістер күтіп тұр. Елбасы қала басшылығына қай бағытта жұмыс істеу керектігін атап көрсетті, тиісті тапсырмалар жүктеді. Егер көздеген меже іске асса, миллионер мегаполис халықаралық деңгейде шаралар өтетін орынға айналады. Ол үшін жергілікті билік үкіметпен бірлесіп 2023 жылға дейінгі шаһардың даму жоспарын түзу керек. Бастысы жоспар айқын, енді нәтижесін күтейік. Назерке Абдрахманқызы, Өмірбек Әзімов, Хасен Омарқұлов, Мереке Абдрахманов, Антон Балтрушевич, президент телерадио кешені көмегімен жеті күн.